Бүгін археологтар күні. Қазіргі Шығыс Қазақстан облысының жерінде біздің дәуірімізге дейінгі 3-4 ғасырда үлкен мемлекет болған. Ал оның орталығы Қатонқарағай ауданындағы әлемге әйгілі Берел қорғандарының маңында орналасуы мүмкін. Археологтар осындай болжам жасап отыр. Қазба жұмыстарын жүргізу үшін экспедициялық топ бұл жаққа жыл сайын барады. Бірнеше қорғанды ашып, олардың ішінен көне және орта ғасырлық тарихымызға көп үлес қосатын құнды жәдігерлер тапқан. Берел қорымында 100-ден астам тарихи ескерткіш бар. Соңғы 18 жылда археологтар олардың 30-ға жуығын қазып зерттеген. Алдағы уақытта патшалар алаңы деп аталатын жазықта тағы бірнеше қорым ашылады. Бұдан кейін қазба жұмыстарын аяқтап, мұнда аспан астындағы ашық мұражай жасау жоспарланған. Сонымен қатар қорымның айналасындағы басқа да тарихи ескерткіштер зерттеледі. Белгілі ғалым Зейнолла Самашевтың пікірінше, ерте заманда бұл жақта үлкен мемлекет болған. Біздің ерамызға дейін 3-ші ғасыр, 4-3 ғасырларда мемлекет болған деп отырмыз. Орталығы осы жердің бір жерінде, соны іздеуіміз керек. Алтайдың қойнауы құпияға толы. Бұған археологиялық, этнографиялық және басқа да деректер дәлел. Тарихшылар бұл өңірді адамзат өркениеті бесіктерінің бірі деп атайды. Дүние жүзінде 3 үлкен империяны дүниеге әкелген аймақ. Бұл жерден ғұн империясы, онен кейін Түрк империясы, онен кейін Моңғол империясы бүтіл дүние жүзіне жайылған. Соңғы бірнеше жылдан бері қазақстандық археологтармен бірлесіп жұмыс істеп жүрген тарихшылардың бірі Құралай Рымханқызы. Негізінен Шығыс Қазақстандағы қазба жұмыстарына қатысса да, еліміздің өзге аймақтарындағы археологиялық зерттеулерді жіті назарда ұстап жүреді. Әсіресе Қазақ хандығының құрылу тарихына байланысты зерттеулерге ерекше назар аударады екен. Биыл жаңағы ерекше маңызды осы маусым айында ерекше болған ескерткіштердің бірі жаңағы Жамбыл облысындағы Мойынқұм ауданында орналасқан Керей ханның жаңағы қыстағы. Бұл жаңағы археологтардың айту бойынша жаңағы дәл осы мерекеге дәлме-дәл кеп жаңағы тақырыпқа сай зерттеліп отырған ескерткіш болып табылады. Бұл ескерткішті әлі де зерттеу жоспарланып отыр. Қазақ хандығы төл мемлекетіміздің белгілі бір тарихи дәуірі. Оған қатысты небір тың деректер әлі де болса, ғасырлар қойнауында құпия күйінде ашылмай жатыр. Оны зерттеп, зерделеп, мол рухани қазынамызға айналдыруға археологтардың да қосатын үлесі зор дейді тарихшылар. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.